400 миллион тенге. Еліміздің солтүстігінде былтыр 13 шақырым жолға асфальт төсеу үшін осыншама қаржы бөлінген. Ең сорақысы, 400 миллиондық жол бір жылға да жетпей бұзылып, үгітіліп жатыр. Тұрғындар әр шақырымына 31 миллион жұмсалған ақша жер күшті деп пашуылы. Былтырғана жөндеуден өткен тас жолдың сиқы мынау, қарасаңыз асфальт қолмен қопарып алынып отыр. Ал мамандардың сөзінше осының астында қиыршық тас төселмеген, асфальттың қалыңдығы өте жұқа дейді. Соның кесірінен жолдар бүлініп жатқан көрінеді. Қазан айында төселген асфальт бір қысқа ғана шыдап шыққан, қазір тас жолдың бойы ойдым-ойдым болып бүлініп жатыр. Жолдың шеткі жағындағы асфальтты әр жерінен үгітілген. Қаншамар жерде жолдар жөнделіп жатыр, көбі сапасы салынуда, жаңбырда да күздің суығында да жұмыстар жүреді. Ну здесь мы видим на лицо проседание дорожного полотна. И причина какая? Здесь лучше всего на срезе, здесь вот видно толщина. Ташкентка, Барневка, Далматова бағытында жөнделіп өткен 13 шақырым жолдың бойында бұл сияқты көріністер көзге түрпідей тиеді. Былтыр бұл жолды жөнделіп өткізу үшін 400 миллион теңге жұмсалған екен. Оны арнайы тексерген мониторингтік топ бұл жолдар сапасы салынған деген қорытынды жасап отыр. Здесь явно налицо нарушение технологии. Талаптарға сай жөнделмеген жолды тексеру үшін техникалық сараптама тағайындадық. Оның нәтижесі бойынша жөндеуді қайта жасатып, мердігерді жазалаймыз. Бұндай жағдайлар уақытында тендер өткізілмей, жұмыстар кеш басталып, асығыс жүргізілетіндіктен болады. Ол үшін тендерді жылдың 1-ші 90-ында ғана өткізу туралы заңнама жүзінде өзгертулер қажет дейді мамандар. Биыл облыс жолдарын жөндеуге 18 миллиард теңге бөлінсе, оның бәрі игерілмеген. Күздің қара суығында салынып жатқан жолдар ендігі жылда бұзылып кетеді ме деп күдіктенеді топ өкілдері. Руслан Жасұланұлы, Қуаныш Әлденов, Информ бюро, Солтүстік Қазақстан облысы. Ең маңызды жаңалықтардан хабардар болыңыз. Жаңа бейне жазбаларды өткізіп алмау үшін YouTube-тағы арнамызға жазылып, лүпіл қойып, қоңырауды басыңыз.